Мали астанасында бір топ ланкес Еуропалық одақтың әскери кеңесшілер орналасқан қонақ үйге шабуыл жасады. Қаруланған төрт содыр ғимаратқа бас кірген, бірақ оларға күзетшілер қарсы оқ атып бетін қайтарған. Атыс кезінде бір экстремист ажал құшты. Еуроодақ миссиясының өкілі одан басқа ешкімнің зардап шекпегенін хабарлаған. Қазір базада күзет күшейтілді, сондай-ақ шабуыл жасалған аумақты Мали әскері қоршауға алған. Шапқыншылықта әзірге ешқандай ланкестік ұйым өз мойнына алған жоқ. Шабуылға тойтарыс берілді, содырлардың бірі өлтірілді. Қазір біз оның қолында болған қапта жарылғыш заттың бар жоғын тексеріп жатырмыз. Сонымен қатар екі күдіктіні қамауға алып, жауап алудамыз.